Өткен ғасырда елорданың оң жағалауына тұрғызылған үйлердің құты қашып тұр. Нұр-Сұлтан қаласы Асан Қайғы көшесі тұрғындарының ескі үйлерінің сүрілуін күтіп жүргеніне 15 жылдан астам уақыт өтті. Жергілікті билік тұрғындарды жыл сайын құру әдемен алдайды. 15 жыл бойы бізді аяқ қолымызды кісендеп кәдімгідей салмайсыңдар үйді, қызыл линиядасыңдар, сендер сносқа кетесіңдер дегелі 15 жыл өтті, 15 жыл. Балапандарым, ендігі жылы атаңның үйін құлатады, ақша береді, сосын біз керемет күшті үйде тұрамыз деген, біз постоянно оларды алдаймыз. Бізді үкімет алдайды. Біз балаларымызды алдаймыз. Немереміз деп қарауға бет жоқ. 2019 жылы Шоқан Уәлиханов көшесінде 26 қабатты бірнеше зәулім үй салынды. Содан бері Асан Қайғы көшесіндегі үйлердің жер асты суы көтеріліп, қабырғалары дымқылданып, қаусай бастады. Салдарынан тұрғындар жасы да, жасамысы да демікпе ауырына шалдықты. Біз қоғамға ешқандай пайдасы жоқ, ешқандай не жоқ, адамдарды балаларды өсіріп атырмыз ба, инвалид деп қорқамыз. Мынау тұрған, менің қолымдағы тұрған 18 жасар қыздың несі, менікі болса жарайды, мен 63-мін ғой. Міне, мына кісінің немересі инвалид уже, осы үйден, осы сыйрыстан инвалид болды. 23 жастағы инвалид тоже армияға алған жоқ оны. Себебі астма. Киім деген сырыс, немерем жылайды, мен сасықсың деп школға бармайын, мен сасық деп айтады дейді. Сасық, әже, мен бармайын школға, не деймін, қандай оларға көмек көрсетемін? Мазасы қашқан аумақтың тағы бір масқарасы үйсіздер мен маргиналдар. Қараусыз қалған көше қаңғыбастардың мекеніне айналған. Осы темірді алып, бір шыбаған жігіт, қап-қара үсті бәрі бұлғаныш, аяғы жалаң аяқ, мына жерге кіріп кетті. Немереміз екеуміз жүргенбіз. Шыр ете қалды немерем. Әже деп, сол мына темірді ұстап алған, зәрем ұшты. Мына темірді ұстап алғанды ойладым, мені қазір бір переме, киноны көресің ғой неше түрде. Бір переме деп, содан айғылып, әй балам, ан жерге қойшы, мынауың не деп, алдап сулап, ан жерге шығарып, ан жерге қойып, естіп қойды да, қарасам жалаң аяқ мен тәпішкем киіп бір, әй, енді күшейдім ананы қойғаннан кейін. Күшейгеннен кейін, әй қарағым, шық деп шығарып жедім. Шыдамы шегіне жеткен наразы халықтың өкпесі қара қазандай. Жергілікті билік көңіл аудармаса, тұрғындар мәселені басқа жолмен шешуге бел буып отыр. Енді мына әкім осы біздің немізге сауалымызға жауап бермейтін болса, біздің осы жасап жатқан амалдарымызға қарай әрекет жасамайтын болса, енді біз мост жабуға, Бөгенбай көшесіндегі мостты жабуға шығамыз. Осы тұрған бүкіл осы Асан Қайғы көшесінің тұрғындары. Гүлгенов пен Нұркенов мырза, сіздерге айтатыным, біз ауыстырайықшы. Біздің үйге келіңіз үйлерімізді. Көп емес, бір-ақ сағатқа, 1 сағаттан кейін қайтады біз сіздердің үйлеріңізге барып тұрайық, сіздер біздің үйге кеп тұрыңыздар. Тұрғындардың қазіргі жағдайы осындай. 15 жылдан астам уақыт сыз бен суыққа төзіп келе жатқан халық енді 15 күнде шыдап тұрғысы келмейді. Десе де, олар жергілікті биліктің күндердің бір күнде жан айқайларына құлақ түретіне сенеді. Тұрғындар ертеңдеріне үмітпен қарайды.